Имиджен или? Азер, импровизация алкоголь. Улюз негізі жанағы амал көй, ғойрычық деген бізде жомоқ барда. Ошол жомоқ тогы қармандарда. Мингбай деген жана ачкөз ауышқа. Сіздеке Мингбай? Бұл бай бичесі. Бай бичесі, Мингбай бай бичесі. Мингбайдың бай бичесі. Ой, бұл қарылық деген. Майаға сүтті өлін айын кеттір, майаға сүтке. Я кеттір. Құрсағым ачты. Баяғы өткендегі бағалан қозының етінен салсаң бала. Ой, дәле оқмұшсың да оқмұшсың. Аны деген сақтап қойып одым біле. Бізем алышта неберелер келсе, кішінде чоғы отырып тамағы челді. Бұтын бір елі салым етіп қалыптыр. Құдайырбады, шардың чоғы ортасында жасасақ. Емі құдайырбады, етелі еттіп. Ай, аның үстіні. Мұндай ұлғайған кесте өзің білесің, жана дабыления деген бар. Өзің білесің. Анам кішінде бұтын майлы тамаққа басым бербей, кішінде диета бәлі, ошыны қармап қойсаң, саға деле пайдалы болады. Айланайын кемпір, маға бір айдан бері диета қарматтың ғой. Қоймайна, өзің... Күндәлі жанағы макарандығында мәңді жай беріп, тажады ма атасының көрі? Ой, айланайын, чалым, ошы макарон дегенің ең зиянсыз екен. Бол болса, жерсуының барлы жана Қытайдың оқаты болып, бүтелі зиян болса, ем не қылайын? Қойымы, қой, чалым. Аннан көрі, аннан көрі, қой. Өткен кеткен дестеп, кішіні өзіңді тамақ әлі тамақты, ұшыны қойды тәйләмәй. Өткенгеттен үндестейлі бі? Ой. Кеп бір. Ой. Анда, ойын ойна, ойна бі? Қапырайын бі? Әңгін жас кесті сөнекі өз танышқанда білесің бі? Ие. Сен боз үйдің ішінде отырасың, апаңдың жанында едеш жүп. Ие. Мен болса келіп алып, соңын арқы өтінде, аттан түшіп келіп, деп ұшқырчы мүлі, білесің бі? Ошал күнді бір әске салмайын өй, я? Ой, аны, бір айтасың, бек айтасың, ой, андағы теже сенде тиш қалмады ұшқырсан қазір. Еме, аны, несін айтасың? Жаштық, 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 жақшыкен. Екі өз азыр балдардың аманшылығын тілевелі аман жүрсек болды, чалым. Тұра, кемпір, тұра. Балдарымыз аман болсын, неверелеріміз да аман болсын, мына невере көріп қалдық невере демекші. Емі екеуіз тевере көрелі, ашалардың тойына дағы екеуіз жетілешу алып барып, тай көрі отыралы. Тұр айтасың. Үшін невере чеверелердің тойына да арданып, бірер деп қойбайлы ба? Ие, башта. Баштайын, башта. Баяғы үлгер екеуіз жаш көстір да чығылы. 80-ге чыға жашадым, 40-тың жашын ашадым, тайраңдаған тоділі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Атан көрі ұнтық болмадым бай? Ой, қандай ілі сөзі дағы. Есімі, есімді бар ілі 80 жашқа чыққанда, есімменен тайраңда. Тайғаланып, жығылып, балдарға. Нелі? Шылдың болмы балдарға. Қайланай. Ой, ой, ой. Шылдың болмайлы. Қай, кемпір. Анда амында қылалы. Сен әме бұл жерде қала бір. Мен ешке чығып, жынағы тезек-пезек деген немелерді терейін. Чоғылтайын. Ой, мейлі. Сен бір жақшылап жынағы бағалан қозының етіне насыпан жақшы болып. Ай, бай құшалым, ай, бай құшалым, ай, бай құшалым, ай. О, бада. Ох, қарыған кесті балдардың ілі. Балдарыңыздың ілі ден соғылығын, аманшылығын тілеп қалат екеш. Ой, жақында жанағы заслуға білі, емгек сіңірген. Ош оны алып түмелі сүйім бөдім бі, емгегі сіңген айланайын, сіңген. Иліштесе түмелі артпай жұрт бүттанит. Жаман жүрегімді өйчелі, жаман разы болдым. Айланайын жана президенті візгі, өкмөті візгі, чоң рахмат, өркінің өссін айланайын. Қырғызстанымызда тыншылық болсын. Дағым не болып кеттім? Ой, мұна Илич балан келді, жүгі үшке, әй, кемпір! Ой, баратам, баратам. Ей! Жана интернет деген, емес сетімелі балеғаның барын көрсетті. Ой, жақындалы жана филармония білі, ал ақын жетек деген концертке, ой, президент өзі барып тұр. Ей, айланайын, айланайын балам президент. Мұна мен 80-ге шықтым. Біздің театрымызда 80-ге шықты. Ұшыл қарының сөзін қандайдылы шағымды сындырбай, біздің театрымыз қадылы бір келіп кетсін. Бұтым менің жазаған ақтынанымдан оғыз дейіп, біздіңділі авалығызды сұрап кетсі. Қандай жақшы болып тілі, ей, қоққы белім.
Ой, аманчылык эле болсун. Мамлекетибиз тынч болсун, үйбүлөбүз тынч болсун, балдарым аман болсун. Анан жанагы жаман чалымдагы аман жүрсүн. Кудайым жакшылык берсин. Баракелде. Унутпасын. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Эмнеңиздер күндө берсин. Иржай, негизи дүйнөлүк практикада мындай театрдын эми көп түрү бар эмеспи? Театрдын көп түрү бар. Анан жыл өткөн сайын угармандардын, көрөрмандардын талабы дагы мындай бир дагы да мындай бир көбүрөк мындай бир дагы да бир жеткилең нерсени талап кылат экен да. Анан жакында эле ушундай көрдүк, керек болсо мынгу балетти дагы жанагы акуулар көлү бар эмеспи? Ошону сахнага эле кадимкидей жакшынакай суу кылып, кичинекей бир бассейн кылып, ошол жака баягы сууну чачыратып деле ойношту да. Таасири да мындай кадимкидей баягы 3-ти 5-ти деп коет эмеспиз, ошол сыяктуу болот экен. Анан жакында эле бир ушул социалдык тармактардан тарап кетти. Бир Кытайдын театр экен ушул жана ажардагы окуя, ажар поезд эмеспи, ошодогу окуя да сыяктуу болуп туруп, каршкырлар тигил жактан келатса, тим эле элдерин аралап сахнанын бул жагынан чыгып, бул жагынан чыгып элдерди аралап жүрөт да, кадимкидей элдердин да эффект таасири тим эле укмуш да. Анан айтайын деген ушул курчак театрдагы трансформацияланышы мүмкүнбү? Мүмкүн. Эмнеге мүмкүн эмес? Себеп дегенде биз жанагы акууну биз ойноп чыккабыз. Себеп дегенде баягы бизде азыркы кезде светтерибиз баягы илгерки болуп атпайбы, жетишпей атат да. Ал бүт бардыгы негизи свет менен жасалат да. Ошол жанагы ажарды койгон Кытайдагы эме сахналаштырган нерсе бул бүт свет менен жасалган да. Ушунчалык. Сиз көрдүңүз да ошону? Көрдүм. А бизде дагы ак кууну жасаганбыз да, себеп дегенде ак кууну чуруп келип туруп көргө кондурганбыз. Пырка менен жасалат да ал деген баягы караңгы эмеде свет менен кылат. Анан ак куу келип сүзөт. Анан ак куу сүзүп келип туруп баягы сууга кирип кеткенден кийин кыз чыгат. Балерина кыз чыгат да. Ошол жана бийлеп, Наргөздү бияка бийлеп, бияка бийлеп келип, кайранан баягы кыз келип мынтип киргенден кийин кайра ак куу чыгат. Ак куу чыгынан ак куу бир убакыттан учуп кетет да. Бул свет менен жасалат да. Муну деген жазсак болот. Бизде деле эме бар, биз жасаганбыз негизи телевиденияга көрсөтүп өткөнбүз. Бирок азыркы кезде биздин баягы чынын ачы керек театрларда свет жагы кичине эме болуп атпайбы, ошого биздин баягы талап коюлуп атат, бирок жетишпей атабыз да. Светтерибиз начар. Театрларыбызды быйыл Кудай буйрса эми ремонт кылып беребиз деп атат. Курчак театр ремонт болот деп баягы министрибиз айтты, бюджетке кирди деп. Ошон үчүн мен айткым келет, Кудай буйрса алдыда көп нерселер бар. Жакшы.